Ақжол тайға бар. Талдықорған қаласында өткен ардагерлер кеңесінің республикалық семинарында мемлекет және қоғам қайраткері Сейілбек Шауқамановқа Алматы облысының құрметті азаматы атағы берілді. Өзі аңыз сөзі Әбіс Қайсар қайраткерді арнамыздың тілшісі құттықтай барып сұхбаттасты. Жұрт шаршамайтын Шауқаманов атап кеткен Абыз ақсақал біз барғанда әдеттегідей жұмыс үстелінде отыр екен. 80-нің сеңгіріне таяса да том-том кітаптарды ақтаруда. Шабытынан қайтпаған, берері әлі мол. Ағыден құттықтауымыздан соң ақсақалды әңгімеге тарттық. Осынау Қайсар қайраткер 1987 жылы Талдықорған облыстық кеңесі атқару комитетінің төрағасы болып сайланды. Ол жылдар еліміз үшін қиын әрі қиылы уақыт еді. Сол кезде білікті басшы халықтың талабын нарықтық экономикаға көшу талабымен ұштастырып, елді таршылыққа, жоқшылыққа, әлеуметтік дағдарысқа ұрындырмай алып шығуды алдына мақсат етіп қойған. Сол үшін де мәдени астанамыздағы мұқым ел оны Талдықорғанға нұр шашқан Шауқаманов деп атап кеткен. Ол кез жеңіл кез емес еді. Ана жақта Горбачев, бұл жақта Колбиннің аласапыран заман еді. Халыққа да, елге де, атқа мінген басшыларға да оңай кез болған жоқ. Үлкен сын болды, үлкен сынақ болды бәрімізге де. Бірақ талдықорғандықтар жұдырықтай жұмылып, бәріміз тіл табысып, сол қиындықтан, сол сыннан сүрінбей өттік. Сол кезде 19 облыс болатын республикада. Сол 19 облыстың бірінші үштігінде болдық. Барлық экономикалық, әлеуметтік көрсеткіштер бойынша. Осыдан бірер күн бұрын мемлекет және қоғам қайраткері Талдықорған топырағына табан тіреп, мың өзені тоғысқан жетісулықтардың құрметіне бөленді. Мұндай шешімге кезінде Талдықорған және Қызылорда облыстарына басшылық жасаған ардагердің елдің әлеуметтік экономикалық ахуалын жақсартуға қосқан елеулі үлесі себеп болған. Мемлекетке 100 мың тоннаның үстінде ет, 100 мың тоннаның үстінде сүт, 100 мың тоннаның үстінде картоп беріп, одақтың бірнеше аймақтарын қамтамасыз етті. Осы елдің халқы елі, сондай берекелі жақсы тіршіліктер істеді. Мен өз басым, сол кезде сол жетістіктерге қол жеткенде мына халықтың барлығын жұмыс істегендігі, Талдықорғанның халқының барлығының еңбегі мына қосалқы шаруашылықтарды бірінші дамытқан осы облыс болды. Сыйға сый. Баба дәстүрінің тұма бастауындай тұлға ата салттан жырақ кетпей, Алматы облысының әкімі Амандық Баталовқа шежірелі Сыр өңірінің атынан кәде сыйлар тарту етті. Бітімі бөлек, болмысы ерек. Зерек зейінді кең пейілді. Мінезге мәрт, жоққа пана қарт Сейілбек Шауқаманұлы жеткен жетістігімнің барлығы да елім халқымның арқасы деп Тәңірге тәубе айтып отыр. Егер шынымды айтсам, Талдықорғанның халқының мені сыйлайтындығы соншалықты. 54 жылда жинаған беделімді Талдықорғанда 2 жылда жинадым деп ойлаймын. Сондықтан мен оларға кеше сендердің топырақтарының, жерлерінің қасиетті киелі, қабырғалы халықтарының алдында, іргелі, берекелі, мерекелі елдерінің алдында басым дием айналайын деп кеше атақ беріп, құрметтеп, сыйлап атқандығына рахметімді айтып, риза болып қайттым. Бүгінде Абызғарт абыроймен атақтың асқар биігінде. Көрсетіліп жатқан құрмет те шексіз, шапағат та шектеусіз. Алайда ес білгелі еңбекпен есейген Сейілбек Шауқаманұлы үшін марапаттың ең төресі елінің ықыласы екені даусыз. Бекзат Есқалиев, Алпамыс Әшірбеков, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.